алтынды үйге кірсе де аспанда жұлдыз аралап ай нұрын ұстап мінсе де арманын қоймас адамзат деп бұқар жырау жырлағандай адам болған соң еш ешқашанда арманы таусылмас міне бүгінгі біздің сабағымызда адамзат қиялының шексіз екендігіне көз жеткіземіз Сәлемет ме құрметті білім алушылар бүгінгі телесабақты сіздермен мен қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі аманбаева айжан шәкірқызы жүргіземін сабағымыздың тақырыбы алғашқы ғарышкер бүгін біз сіздермен қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерді қолдана отырып мәтінге өзгеріс еңгіземіз ерекшеліктерді бақылаймыз алдымен сіздердің назарларыңызды мына суреттерге аударғым келеді бұл суреттен не көріп тұрмыз суреттердің арасында қандай ұқсастық пен ерекшелік бар төртінші артықты табыңыз Ия балалар дұрыс айтасыздар бұл жердегі артық сурет ол қыран себебі ғарыш ғарыш айлағы тоқтар әубәкіров бұл суреттердің арасындағы ортақ тақырып ол ғарышпен байланысты ал қыран ол құс десек те бұл суреттердің арасындағы өзара байланыс ол қыран болсын ғарышкер болсын олар ұшады бекте самғайды демек бүгінгі біздің сабағымыз қазақтың алғаш ғарышкері қыран қазақ атанған тоқтар әубәкіров туралы болмақ ойтүрткі ретінде сіздерге мен мынадай сұрақтар қойғым келеді қазақстандық қандай ғарышкерлерді білесіңдер олардың ерлік туралы айта аласыңдар ма жарайсыңдар балалар танымал журналист нұртөре жүсіп тұңғыш ғарышкеріміз тоқтар әубәкіров туралы қыран қазақ атты мақала жазған бұл мақала мынадай жеті пернеден тұрады бірінші перне немесе гауһартас екінші перне немесе қонаевқа хат үшінші перне немесе гиннес кітабына кірген қазақ төртінші перне немесе назарбаевтың қолқасы бесінші перне шайтанкөл хикаясы алтыншы перне тоқтардың туған жері жетінші перне немесе дөңгелек дүние дидары осы мақаланың үшінші пернесінде журналист асқан дәлдікпен аядай жерге ұшақты қайта қондыру ғаламат ерлік болатын авиация тарихында бірінші рет мұндай әдіспен ұшуды жүзеге асырғаны үшін тоқтардың бұл айтулы ерлігі гиннес рекордтар кітабына енгізілді бұл 1989 жылдың бірінші қарашасында болған оқиға еді деп пернеге гиннес кітабына кірген қазақ деген тақырып береді олай болса балалар енді қазір біз оқитын мәтіннің ішіндегі сөздермен таныс болайық екі иығына ауыр жүк артылғандай как будто тяжелое бремя было возложено на оба плеча еліту испытывать чувство удовлетворения қамығу переживать Қыыр – шет край белді бекенбу буу твердо решиться қайта түлеу возрождаться осы сөздер қазір біздің мәтінде кездеседі сондықтан есімізге сақта алайық енді балалар бүгін қазір біз сіздермен осы нұртөре жүсіптің қыран қазақ шығармасының бірінші пернесі гауһар өзінді оқып бұл мәтінге өзгеріс енгізетін боламыз дайын болсақ мәтінді мұқият оқимыз тыңдаймыз және сұрақтарға жауап береміз тоқтар армавердегі әскери ұшқыштың оқуын бітіріп қиыр шығыстағы бөлімдердің біріне ұшқыш болып кетерде үйленбек ойы да болған бірақ қыздың әке ой ойбай жердің түбінде не бар қайдағы бір ұшқышпен деп келісімін бермей қойды қысқасы не керек қыз қанша жерден жылап сықтаған мен әке шешесінің айтқаннан шығалмады. Әлесімде тоқтар қатты болығып, екі үш күн ешкіммен сөйлеспеді балалар қалай өлейсіздер, тоқтардың әрекеті қандай болды өз ойымызды айтамыз қалай өлейсіздер? жақсы енді мәтінің жалғасын тыңдайық үндемеген сол күйі өзі қызмет ететін амур өзенінің жағалауындағы гарнизонға қайтып кетті бәрімізде қатты қапа болдық бірақ қолдан келер шара бар ма дейтін кезі болу керек шамасы адамның мұндайда өмірден түңіліп те кететін уағы болады сондай бір дайдай -дай шақта тоқтардың да қабағы қатуланып сұры қашып екі иығына ауыр жүк артылғандай әбір әбіржіңкіреп кетеді сүйген қыз сүйікті ел алыста бойды сағыныштан көрі, саруайым көбірек билеген шақ қапа көңілмен отырып тоқтар әлгінде өзімен ала шыққан транзистордың құлағын бұрайды ғой баяғы маяк деген радиостан... радиостанция болатын баяғыда сыр халықтары әндерінен бір концерт бері қалыпты сол радио кенет не болды деп ойлайсыздар балалар ойланамыз сұраққа жауап береміз ал ары мәтінді оқимыз әдемі бір сыбызғы әуен естіледі әннің қайырмасына келгенде тоқтар тіпті елітіп айдалада қиыршығыста екендігін ұмытып естен шығып ерекше бір күйге бөленеді әсем әннің әуені жүрегіне майдай жағып өмірдің бар қиындығы ұмыт қалғандай болады қазақтың бұлбұл -бұл үнді әншісі Бибүл төлеген төлегенованың орындауындағы гауһар осылайша өршіл жастың жүрегінде жатталып қалады жас жігерін тоқтар сонда былайша жаныған тәрізді балалар қалай ойлайсыңдар тоқтар өзінің жас жігерін қалай қайраттандырды енді осы гауһартас сәнінен үзінді тыңдайық Мәтінің, мәтін бойынша сұраққа жауап беріп болсақ келесі бөлігін тыңдаймыз осындай керемет ән тудырған біздің қазақ қандай ғажап қалық. сол халықтың мен де бір баласымын қой бүйтіп қамыға бергенім жарамас белді бекем буайын ата жолын қуайын қайратыма мінейін қапаланбай жүрейін елге қызмет етейін мақсатыма жетейін сөйтіп қыран дүр сүлкінеді. қайта түлейді міне балалар бүгінгі біздің танысып оқып мәтінге өзгеріс енгізген мәтінмен жұмыс жасап болдық енді сабағымызды қорыту мақсатында сіздерге берілген п -п пікірге попс формуласы арқылы жауап беруді ұсынамын пікір тоқтар әубәкіров нағыз патриот сіздер енді әдетте сабақта жұмыс жасап жүрсіздер попс формуласын пайдаланып жүрсіздер сондықтан төрт сөйлемге салып сұраққа жауап береміз егер жауап беріп болсақ балалар өзіміздің жазған жазбамызды нап жазылған үлгімен салыстырайық менің ойымша тоқтар бәкіріп, нағыз патриот себебі мен оны былай түсіндіремін ол өзге ғарышкерлермен Биотехно, биотехнология медицина және арал аймағы бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізді Оның мына фактілермен дәлелдей аламын 1991 жылы байқоңырдан союз тм 13 қаршық ғарыш кемесімен ғарышқа ұшты мен, қаршық мен тоқтар әубәкіров өз елін шексіз сүйеді сондықтан ол патриот деген қорытынды шешімге келдім балалар сіздердің ойларыңызда осылай шықты ма шықты ма жақсы олай болса біздің сабағымыз осымен тәмамдалды кері байланысты 3-2-1 әдісі арқылы берулеріңізді сұраймын яғни сабақта алынған 3 жаңа ақпаратты жазамыз бұрыннан білетін 2 ақпаратты жазамыз және қиындық келтірген тапсырма не сұрақты жазамыз үйге тапсырма ретінде балалар сіздерге ғарышқа толы ғарыш ғажайыпқа толы әлем тақырыбында шағын әңгіме жазу беріледі және нұртөре жүсіптің қыран қазақша мақаласын толық оқып шығу беріледі назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет келесі кездескенше сау болыңыздар